Мемлекеттік қызметке қабылдау рәсімдерін жаңғырту. Мемлекеттік қызметке қабылдау төменгі лауазымдардан басталуы тиіс. Бұл елдігімізді бекемдейтін 100 нақты қадамның бірінші бағыты. Атаулы тапсырманың орындалуына қаламгерлер қауымы шүбә келтірмейді. Өйткені төменгі сатыдан бастап еңбек еткен қызметкер елінің дамуына, гүлденуіне септігін тигізеді. Тек қана мемлекеттік қызметкер емес, жалпы кез келген кәсіби иесі болсын, сол алғашқы сатыдан басталып өзінің кім екенін дәлелдеу керек. Өз ортасына, сол айналасына, өзінің қызмет барысында сосын барып айналасы сенім артқаннан кейін, ол біріншіден сенім арту үшін сол жаңағы тұлғаның өзінің қабілетті қарымын көрсету керек қой. Сол тұрғыда ол өсіп жетіледі, сатылап өсу. Сонда оның пайдасы кәдімгі қоғамға, мемлекетке белгілі дәрежеде өзінің септігін тигізген болар еді. Дамыған елімізде бүгінгі таңда кадр мәселесі жасыратын жоқ, жаңағы бір жүйеге әлі түсе қойған жоқ. Енді бірақ болашақта жаңағыдай төменнен бастап барлық сатыдан өтсе, ол халықпен тіл табысады. Ол жаңағы айтылған уақиғаның болып жатқан жағдайдың мәнісін түсінеді.